қайырлы күн, құрметті көрермендер. Біздің еліміз әрқашан ядролық қауіпсіздік қағидаттарын берік ұстанады. Бұл бейнені соңына дейін көріңіз және бұл бейнені бөлісуді ұмытпаңыз. Халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс-қимыл күні мен Семей полигонының жабылу күнінде Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев ядролық қауіпсіздік туралы айтты. Бүгін ядролық сынақтарға қарсы іс-қимылдың халықаралық күні. Оның адамзат үшін маңызы зор. Ядролық жарылыстар қазақ жеріне орасан зор шығын әкелді. Мұндай қайғылы оқиға қайталанбауы керек. Біздің еліміз әрқашан ядролық қауіпсіздік қағидаттарын берік ұстанады, деп жазды президент. Медведев Украинадағы қақтығыстың апатты сценарийі туралы ескертті. Оның айтуынша, Украинаны қару-жарақпен толтыру НАТО мен ашық қақтығыс қаупін тудырады. Ол ядролық соғысқа ұласуы мүмкін. Ресей қауіпсіздік кеңесі төрағасының орынбасары Дмитрий Медведев өзінің телеграм арнасында батыс елдерін Украинаға қару-жарақ жеткізуді жалғастырудан сақтандырды. Оның айтуынша, бұл апатты салдарға әкелуі мүмкін. Медведев батыс елдерінің Ресей әлемді ядролық қақтығыспен қорқытуда деген тезисін енгізуге тырысатынына назар аударды. Жақында ақштың бұрынғы президенті Дональд Трамп осы сөздермен шықты. Рас, әрине, Байденге, қазіргі президент ренжіту үшін. Және әрине, еуропалықтар жіңішке дауыстарымен сықырлап жатыр, деп жазды Медведев. Дегенмен Ресейдің экс-президентінің айтуынша, барша парасатты адамдарға түсінікті жайттар бар. НАТО-ның Украинаға қару-жарақ жіберуі, өз әскерлерін батыстық техниканы пайдалануға үйрету, жалдамалы әскерлерді жіберу және шекарамызға жақын жерде альянс елдерінің оқу-жаттығулары НАТО мен Ресей арасында олар жүргізетін прокси соғысының орнына тікелей және ашық қақтығыстың ықтималдығын арттырады. Мұндай қақтығыстың әрқашан толыққанды ядролық соғысқа айналу қаупі бар, деді ол. Медведев батысты өзіне де, өзгеге де өтірік айтпауға шақырды. Сіз өз әрекеттеріңіздің ықтимал салдары туралы ойлануыңыз керек. Ал орыс фобия пароксизмінде өз сілекейіңді тұншықтырма, деп жазды Медведев. Сәуір айының соңында Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавров Ресей ядролық соғысты қабылдауға болмайтынын айтты. Өз кезегінде мемлекеттік дума спикері Вячеслав Володин Ресейдің әскери доктринасына сәйкес Мәскеу ядролық қаруды тек жауап ретінде қолдана алатынын атап өтті. Бір күн бұрын ақш қорғаныс министрі Ллойд Остин Ресейдің ядролық арсеналы Америка құрама штаттары үшін маңызды проблемалар тудыратынын айтты. Ресей Еуропадағы одан әрі агрессияның алдын алу үшін НАТО шеңберінде тығыз және тұрақты үйлестіруді қажет ететін күшті қауіп болып қала береді. Ресейдің ядролық әлеуеті де қазір елеулі проблемалар туғызуда және болашақта да тудыратын болады, деді Пентагон басшысы. Песков Медведевтің ядролық соғыс қаупі туралы сөзіне жауап берді. Ресей Украинаға кіру және арнайы әскери операция жүргізу әрекетіне ең шешуші жауап беруге дайын, деді президенттің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков. Ол бұрын қауіпсіздік кеңесі төрағасының орынбасары Дмитрий Медведев айтқан ядролық соғыс қаупі туралы сұраққа осылай жауап берді. Кремль өкілі Ресей мен НАТО арасындағы тікелей қақтығысты кез келген адам болдырмауды қалайтынын атап өтті. Лукашенко Украинада ядролық соғыстың алдын алуға шақырды. Ол тараптарды келісімге келіп, бұл бейберекетсіздікті тоқтатуға шақырды. Лукашенко батыста қақтығысты қоздырды, деп айыптап, Киев Ресейге қауіп төндірмеуге келісе отырып, барлығын аяқтай алатынын, бірақ НАТО мен американдықтар бұған жол бермейтінін айтты. Украинадағы қақтығысты тоқтату керек, деп мәлімдеді Беларусь президенті Александр Лукашенко Франс Пресс агенттігіне берген сұхбатында. Тоқтайық, одан әрі кете алмайсың. Келесі тұңғиық, одан әрі ядролық соғыс. Бұлай келмеуі керек, деді ол. Ол үшін осы бейберекетсіздікті тоқтату, Украинадағы операция мен соғысты тоқтату үшін келісу керек, деді Лукашенко. Оның ойынша, бәрі Украинаға байланысты. Қазіргі уақыттағы ерекшелік, бұл соғысты тоқтатуға болады. Украина үшін қолайлы шарттармен, деді ол. Ол үшін Киев келіссөз үстеліне отырып, Ресейге ешқашан қауіп төндірмейтініне уәде беруі керек, деп түсіндірді Беларусь басшысы. Бұл бастысы. Ал ондағы деназификация және тағы да басқа, бұл философия. Ең бастысы, Ресейдің қауіпсіздігі, деді Лукашенко. Сонымен бірге Беларусь президенті Украинаға қақтығысты аяқтауға ешкім жол бермейді, деп санайды. Киев, НАТО мен американдықтар бұған келіскен кезде ғана Мәскеуге қауіпсіздік кепілдігін бере алады. Лукашенко оның пікірінше, Ресейдің Украинадағы қақтығыстарын тудырған батыс екенін айтты.
сізге НАТО-ға және американдықтарға соғыс керек болды. Және сіз бұл жағдайды жасау үшін, оны итермелеу үшін бәрін ұсақ түйекке дейін жасадыңыз, деді ол француз агенттігінің журналисіне. Лукашенко бұған дейін Украинадағы қақтығыс үшін батысты айыптаған болатын. Наурыз айының басында ол қазіргі жағдайдың ушығуының себебін 2014-ші жылға дейін іздеу керектігін айтты. Ол көрші мемлекеттегі оқиғаларды батыс елдерінің милитаризациясының күшеюімен және Киевтің осы тарихқа араласуымен байланыстырды. Бір ғана мақсат – бізді, ең алдымен Ресейді арандату, деді республика басшысы. Путин ядролық соғысқа жол бермеу керектігін айтты. Президент Ресейдің ядролық қаруды таратпау туралы шарт бойынша, сондай-ақ АҚШ пен ядролық қаруды қысқарту және шектеу туралы екі жақты келісімдер бойынша міндеттемелерін толық орындағанын хабарлады. Ядролық соғыста жеңімпаздар болуы мүмкін емес, оны ешқашан босатуға болмайды, деді Ресей президенті Владимир Путин ядролық қаруды таратпау туралы шарттың 10-ші шолу конференциясының қатысушылары мен қонақтарына арнаған құттықтауында. Путин бұл келісімді ядролық қаруы бар екі елдің де, ондай қаруы жоқ мемлекеттердің де мүдделеріне жауап беретін халықаралық қауіпсіздік жүйесінің негізгі құрамдас бөліктерінің бірі деп атады. АҚШ пен тиісті қаруларды қысқарту және шектеу туралы екі жақты келісімдер бойынша біздің міндеттемелеріміз де толығымен орындалды. Біз ядролық соғыста жеңімпаздар болуы мүмкін емес және оны ешқашан ашуға болмайды деген алғышарттан шығамыз және біз әлемдік қауымдастықтың барлық мүшелері үшін тең және бөлінбейтін қауіпсіздікті жақтаймыз, делінген үндеуде. Мемлекет басшысы атом энергиясы жөніндегі халықаралық агенттіктің МАГАТЭ кепілдіктер жүйесін шарттың тексеру тетігі деп атады және бұл жүйенің қолданылуын қамтамасыз ету Ресей үшін өте маңызды екенін атап өтті. Біз ядролық қаруды таратпау туралы шарттың талаптарын орындайтын барлық елдер ешқандай қосымша шарттарсыз бейбіт атомға қол жеткізуге құқылы екеніне сенімдіміз, деп қосты Путин. 27 ақпанда Ресейдің Украинадағы әскери операциясы басталғаннан кейін Путин стратегиялық ядролық күштерді қамтитын тежеу күштерін ерекше дайындыққа келтіруді бұйырды. Келесі күні Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгу президентке бұйрықтың орындалу барысы туралы баяндады. Сәуірде Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавров ядролық қақтығыс қаупін өте маңызды деп атады. Бірақ ядролық бестік елдерінің мұндай соғысқа жол бермеу туралы келісіміне назар аударды. Пентагон ядролық қаруды қолдану мүмкіндігі туралы сөздерді қауіпті деп атады. Сырқылдаған және қауіпті әңгіме жақсылыққа әкелмейтіні анық. Біз бұған қатыспаймыз, деді АҚШ қорғаныс министрі Ллойд Остин. Ақ үй сондай-ақ ыстықты азайту үшін ядролық соғыс туралы мәлімдемелер санын азайтуға шақырды. Тамыз айының басында бұл бас хатшысы Антонио Гутерриш ядролық қаруы бар елдердің оны соғысу мүмкіндігін қабылдауын қолайсыз деп атап, әлем көшбасшыларын одан бас тартуға шақырды. Қазіргі геосаяси жағдайды ескере отырып, адамзатты жойылудан ажырататын бір ғана қателік, деді Гутерриш. Бұл туралы пікірлеріңізді түсініктемелерде жазыңыз. Маңызды жаңалықтарды жіберіп алмау үшін арнаға жазылыңыз.